Ресейдің қолдауымен Башар Асад армиясының алға жылжуына байланысты 700 мыңға жуық сириялық Идлиб провинциясынан кетуге мәжбүр болды. Бұл туралы Біріккен ұлттар ұйымының гуманитарлық көмекті үйлестіру бөлімінің өкілі Йенс Лерке мәлімдеді. Небәрі 10 апта ішінде 1 желтоқсаннан бастап бүгінге дейін Сирияның солтүстік батысындағы Идлиб пен оған жақын аудандардан шамамен 700 мың адам көшіп кетті. Олардың көпшілігі әйелдер мен балалар. Лерканың айтуынша, соңғы 9 жылда Сириядан көшіп кетуге мәжбүр болғандардың саны артуда. Біріккен ұлттар ұйымының өкілі Андрей Махачич 6 миллионнан астам сириялықтың басқа елге қоныс аударғанын айтты. Көбісі бірнеше рет мүлкін тастап тұрғылықты жерлерінен қашып кеткен. Ауа райының төмендігіне байланысты уақытша тұрып жатырған лагерлерінің жағдайлары мәз емес. Бірнеше күн бұрын бұл аймақта Карим дауылы болды. Қазір қар, жаңбыр мен жел температура нөлден төмен болып кеткен. Бұл онсызда күрделі жағдайда қалғандарға ауыр соққы болуда. 2017 жылдың мамырында Ресей, Иран және Түркия Сирияға қарсы тұру жөніндегі келісімге келді. Өткен жылы олардың үшеуінің аумағында Сирия армиясы бақылау орнатты. Идлиб провинциясын және Латакия, Хама мен Алеппо кіші провинцияларын қамтыған 4 аймақ Дамаскының қарауынан шығып қалды. Қараша айының соңында Сирия әскері Идлибте содырлар мен қарулы көтерілісшілерге қарсы шабуыл қайта бастады. Бүгінгі таңда ол Идлибтің құлдырау аймағының жартысына жуығын Сирия әскері өз бақылауына алды. Алтайдың аржағынан келген коронавирус. SARS вирусының көрі жықпалы. Бұл туралы Ақштың ауруларды бақылау және алдын алу орталығы хабарлады. Бірақ Қытайда мыңнан астам адамның өліміне әкеліп соқтырған ауру SARS вирусы сияқты қауіпті емес. Егер біз Қытай Халық Республикасы ресми статистикасына сүйенетін болсақ, коронавирустан көз жұмғандар 2% құрайды. Ал әрбір 10-ші пациент жоғарыда айтылған аурудан қайтыс болған. Алайда ауруларды бақылау және алдын алу орталығы коронавирус туралы статистика дұрыс емес болуы мүмкін деп санайды. Таралу шкаласында жеңіл симптомдары бар науқастар ауруханаға жатудың қажеті жоқ. Вакцина туралы айтатын болсақ, американдық сарапшылар ауруға қарсы дәріні 1 жылдан ерте жасау мүмкін емес дейді. Сонымен бірге АққШ ұлттық денсаулық сақтау институтының аллергиялық және жұқпалы аурулар департаментінің басшысы 6 айдан кейін дамудың алғашқы сатысынан өткен вакцинаны алуға болатындығын, сондықтан оны қолдану қауіпті болатындығын да атап өтті. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы коронавирусты бүкіл әлемге қауіп төндірді деп хабарлап отыр. Қытайда ресми статистикаға сәйкес бұл вируспен 42 мыңнан астам адам тіркелген. Келіп оның мыңнан астамының өлімі болған. Ресми ақпаратқа сүйенсек, әлемнің 24-тен астам елінде коронавирус жұқтырғандар саны 393-ке жеткен. Вирус жұқтырғандардың 99% Қытайда тіркелген және бұл жағдай қауіпті күйінде қалып отыр. Сонымен бірге әлемнің қалған бөліктерінде де елеулі қауіпі бар. Сонымен қатар Жапонияда круиздік лайнерде 39 саяхатшы коронавирус жұқтырған анықталды. Осылайша вирус жұқтырғандар саны 174 адамға жетті. Саяхаттаушылармен тілдескен карантин қызметкері де ауырып қалған. Ауруханаға жатқызылған 174 адамның төртеуі ауыр халде, біреуі жасанды демнің көмегінде, біреуі жансақтау бөліміне жатқызылды. Үшінші ақпаннан бастап Diamond Princess 2 апталық карантинға жабылды. Оның себебі Гонконг қаласынан өз саяхатын тоқтатқан саяхатшылардың бірінен коронавирус табылғаны болып отыр. Кемеде 3700-ге жуық адам бар. Гонконг жаңалықтары жақында 200-ден астам тұрғыны бар көп қабатты үйдің тұрғындарына карантин жарияланды. Олар әртүрлі қабаттардағы көп қабатты үйлердің 2 тұрғынынан коронавирус табылғаннан кейін эвакуацияланды. Эвакуацияланған 5 адам тұмау белгілерін жұқтырған. Сараптама нәтижесі оның коронавирус емес екенін көрсетті. Тағы бір жайт, эпидемияға байланысты ірі компаниялар Барселонада өтетін дүниежүзілік мобильді конгреске қатысудан бас тартуда. Әдетте 4 күндік халықаралық іс-шара 100 мыңға дейін келушілерді тартады, алайда бұл жолы халық көп жиналуы екіталай.
қаржы нарықтарына қол жетімділік Лондон мен Брюссель арасындағы қайшылықтар Ұлыбритания мен Евразиялық одақ Брекситтің кейін қаржы нарықтарына қол жеткізуге келіспеді. Ұлыбританияның қаржы министрі Саджид Джавид алдағы 10 жылдықта тұрақты қаржылық қатынастарды қалайтынын айтты. Алайда Евразиялық одақ шенеуніктері басқаша пікірде. Ұлыбритания өткен айда Евразиялық одақ құрамынан шықты, ал келесі жылдың қаңтарынан бастап британдық қаржылық қызмет көрсету фирмалары еуроодақ тұтынушыларына артықшылықты қол жетімділіктен айырады. Ережелер эквивалентті деп саналатын белгілі бір қаржылық секторларға ғана қатысты болады. Джавидтің пайымдауынша, эквиваленттілік қағидасы бүкіл қаржылық қызмет көрсету саласына қолданылуы керек. Алайда Еуропалық одақтың бас келіссөзшісі Мишель Барнер Ұлыбританияда мұнай елес болуы керек дейді. Брексит бизнестің сол қалпында қалатындығын білдірмейді. Барлық сала өзгеріске келе жатыр. Кейбіреулер уақытша, ал кейбіреулер тұрақты болады. Брексит британдық қаржылық қызметтерге қол жетімділікті жоғалтады, өзара мойындау болмайды дейді. Эквивалентілік принципі Евразиялық одақ үшін Сингапур, ақш және Жапония мен қолданылады. Алайда қаржылық қызметтердің белгілі бір салаларында ғана, сонымен қатар ол ешқашан блоктың шекарасындағы үлкен қаржы сектор үшін пайдаланылмаған. Брюссельдің пікірінше, Ұлыбританияның қаржы нарықтарына қол жетімділігі балғаулау құқығы сияқты кең ауқымды сауда мәселелерімен байланысты болады. Сонымен бірге британдық қаржы фирмалары әлі де белгісіздік жағдайында жұмыс істейді және еуропалық нарықты жоғалтпау үшін Евразиялық одақта филиалдарын ашуды жалғастыруда. Чилидің оңтүстігінде Антарктидада маңында өте жоғары температура байқалды. Бұл Пунта Аренас қаласы, Чалена облысындағы Магаланес Илла Антарктиданың астанасы. Оңтүстік Американың оңтүстік континенталды нүктесінен 100 шақырым жерде орналасқан. Ауа райы туристерді шатастыруға келді. Интернетте күнді жылы болады деп көрдім, бірақ олай болғанын тіпті елестете алмадым. Бізде терлеу бар, өйткені үстімізде екі қабат киім. Ауа райы мені алдады, мен өте жылы киім алдым. Пунта аренада бұл өте ыстық, мен жылы киіммен келдім. Бірақ жазғы киімді сол жерден сатып алуым керек. Антарктидадағы Эскудерона Чили зерттеу базасынан олар жақында рекордтық жоғары температураны тіркегені туралы хабарлады. Базының жанында қар аз болады. Желтоқсан айының соңынан бастап Кинг Джордж аралына қар жауған жоқ, әсіресе көптеген базалар жұмыс істейтін Максвелл шығанағында. Бұл бізге қозғалуды жеңілдетті, бірақ Антарктида қарды көрмеу ашығын айтқанда бізге оғаштау көрініс. Біз қарды аздап алғашқы рет көріп отырмыз. Және таңғаларлық, біз сенсорларды орнатуды шештік, 13 градустан жоғары температураны тіркедік. Ғалымдардың айтуынша, егер оңтүстік полюстегі мұздықтар осындай қарқынмен кере беретін болса, онда бірнеше ғасырлар бойы әлемдік мұхиттардың деңгейі 3 метрден асып кетуі мүмкін. Америка құрама штаттары Қытайдың азаттық армиясының 4 мүшесіне ресми айып тағып отыр. Олар американдық несие бюросының компьютерлік желілерін бұзу және ондаған миллион американдықтың жеке мәліметтерін ұрлады деген айыпқа айыпталуда. Бұл туралы әділет министрлігі хакерлерді азаматтардың жеке басын ұрлау тарихындағы ең ірі деп атады. Біз бүгін екі жылдық тергеуден кейін мәлімдеме жасаймыз. Атлантадағы үлкен қазылар алқасы қабылдаған 9 тармаққа сәйкес Қытай халық азаттық армиясының 4 қызметкері компьютерлік жүйелеріне кіріп, экономикалық тыңшылық жасады. В 2017 году бұзақылық 145 миллионнан астам адамға әсер еткен. Хакерлер аты, жөндерін, әлеметтік нөмірлерін және басқа да жеке деректерін сәтті ұрлаған. Олар сонымен қатар компанияның коммерциялық құпияларын, соның ішінде мәліметтер базасының жобаларын ұрлады. Бұл мәліметтер өте маңызды. Мұндай ұрлықтардың арқасында Қытай жасанды интеллектің сондай ақ нысандарды сәйкестендіру үшін барлау жүйелерінің дамуын қамтамасыз ете алады. Бұған дейін Дональд Трамп әкімшілігі бірнеше рет Бейжің американдықтардан дерек жинауға, зерттеу мен инновацияны ұрлауға тырысып жатқанын бірнеше рет ескерткен болатын. Сонымен Вашингтон елдің одақтастары 5G желілерін құру үшін қытайлық технологиялық гигант Huawei құрал жабдықтарын пайдаланбауға шақырды, өйткені оған тыңшы технологиялары енгізілуі мүмкін.
Кейбіреулер бұл хакерлер біздің қолымыздан жетпейтін болса, айыптау жақсы деп ойлайды. Біз неме осындай сұрақтарға жауап береміз. Біз оларды қамауға ала алмаймыз, немесе соттайды алмаймыз, қазір емес. Бірақ бір күні қылмыскерлер қателік жібереді, олар істеген кезде біз бірден әрекет бастаймыз. Equifax 1899 жылы құрылған, онда әлем бойынша 800 миллион жеке тұлға мен 88 миллион компания туралы ақпарат бар. Мексиканың Сан-Андрес Чолулы қаласындағы хайуанаттар бағында Пуэбл штатындағы үш арыстан көпшілікке таныстырылды. Екі еркек пен бір әйел 10 қаңтарда дүниеге келді. Үшеуі де сау және жақсы дамыған. Ата-аналары олардың үнемі қасында. Анасы Нала және әкесі Велес. Балапандардың өсу барысында қолда тұрғылықты ұстау ниетімен Мексикадағы басқа хайуанаттар бағына көшіруді жоспарлап отыр. En general los leones pues son mamíferos. Жалпы арыстандар бұл тек ет жейтін сүтқоректілер. Олар өсу барысында бірнеше сағат ішінде 32 келі ет сіңіре алады. Олар арыстан болғандықтан арнайы сүт ішеді. Арыстандар арасында әлеуметтік жағдай бар. Өйткені олар әйелдер мен еркектерден тұратын бірлестікте өмір сүреді. Парк Лора хайуанаттар бағында табысты өсіру бағдарламасы бар. Бақта жойылып кету қаупі төнген 50-ге жуық жануардың түрлері пайда болды. Мексиканың оңтүстігіндегі шағын қалада балаларға арналған курстар ашылды. Сонда оларға армиялық қаруларды қолдану үйретіледі. Бұл курстар бұрын-соңды болмаған танымалдылыққа ие. Мұнда тіпті 6 жастан 7 жасқа дейінгі балалар қабылданады. Себебі Герреро штаты сөзсіз қылмыстық топтардың және есірткі картелдерінің әрекеті салдарынан зорлық-зомбылыққа белшесіне батқан. Олар бәрін, соның ішінде мектептерді де бақылайды. Бернаридо Санчес қаланы қорғау үшін халықтық полицияны табуға шешім қабылдады. Son niños que ya no van a la escuela. Мектепке бармайтын балалар бар. Оның орнына олар көшедегі бұзақылыққа уақыт бөледі. Біз балалардың қылмысқа бармаулары үшін олардың тәрбиесімен айналысамыз. Бұл жаттығулардың бір бөлігі. Ринкенді Чаттулы қаласында небәрі 6500 адам тұрады. Бірақ соңғы жылдары зорлық-зомбылық деңгейі ашық болды. Мәселен, өткен айда Лос Ардиолс картелінің мүшелерінің қолынан 10 жергілікті тұрғын көз жұмған. Адамдарды азаптайды, тіпті басын алады. Санчес баскесерлері фермерлерді өздер үшін апиын көкнәрін өсіру үшін мәжбүр етіп отыр дейді. Лос Ардиолос мүшелері халықты алдап жатыр. Олар қоғамға келіп, апиынды жоғары бағамен сатып алуды ұсынады. Бірақ оны 2 есе сатып алғаннан кейін олар бағаны төмендетеді. Егер фермерлер сатудан бас тартса, онда апиын күшін қолданып адамдарды өлтіреді. Балаларға қару-жарақ үйрету бүкіл Мексиканы таң қалдырды. Сонымен қатар әлемдік бақтың назарын аударды. Алайда жергілікті тұрғындар орталық биліктен оларға назар аударғанын қалайды дейді. Президент Лопес Обердард бұған балалардың назарын аудару үшін қолдануды айыптады. Өткен жылы Мексикада адам өлтірулердің рекордтық саны тіркелді. 34 мыңнан астам, ал шалғайдағы қаланың көптеген тұрғындары қорқынышпен өмір сүруді жалғастыруда. Фермерлер жүгері алқаптарын мылтықпен күзетеді, ал әскери көшелер тәулік бойы күзетіледі.